8-ші наурыздан бастап Оңтүстік Корея мен Қазақстан арасындағы әуе қатынасы тоқтатылады. Себебі Оңтүстік Корея коронавирустың таралған елдер арасында бірінші санаттағы А деңгейіне енгізілді. Бұл туралы еліміздің денсаулық сақтау министрі мен бас санитарының қатысуымен өткен брифингте айтылды. Алдағы уақытта Сеулден қатынайтын ұшақтарға тек Қазақстан азаматтары ғана мінгізілетін болады. Жалпы Оңтүстік Корея елінде бүгінге дейін 35 мыңнан астам адам вирусты жұқтырған. Денсаулық сақтау министрі Ержан Біртановтың айтуынша, аталған елдерде инфекция таралуы күн санап 2%-ке артады. Дегенмен, бұған дейін талай айтылған кеңестерге құлақ аспай, отандастарымыз коронавирус анықталған елдерге сапар шегетін көрінеді. Сондықтан қауіпсіздікті күшейту мақсатында құзырлы органдар шетелден келгендерді карантинге отырғызуға мәжбүр. Елдегі зертханаларда 11 тест жасалып, ешбірінде вирус табылмаған. Яғни еліміз бойынша коронавирус диагнозы ешкімге қойылған жоқ. Қазақстанда карантинге жатқызуға қажетті емдеу орындары жеткілікті. Тағы бір айта кетері, карантинге жатқызылған адам вирус жұқтырған адам болып есептелмейді. Карантиндегілердің көбі қазақстандықтар. Сондықтан мамандар тек ресми ақпаратқа сену керектігін ескертеді. Карантиннің негізгі мақсаты ол жалпы еліміздің денсаулығын сақтау. Сонымен тағы да айтатын, осы фейк ақпаратқа сенбеңіздер. Күнде, түнде, әр сағат, әр минутта өздеріңіздің телефондарыңызға түрлі-түрлі ақпарат келеді. Бұлай емделіңіз, бұлай сақтаныңыздер. Оған сенбеңіз. Осы үйдегі карантин ол бөлек бөлмеде орналастылады. Сондықтан ең бірінші талап үйде аз адам болу керек. Осы үй карантин болған кезде карантинге орналасқан азамат ол ең біріншіден далаға шықпайды, көп қоғамдық орындарға бармайды, және де осындай көп адам жиналатын орындарға бармайды, екіншіде қоғамдық көлікпен пайдаланбайды.